Қызылорда облысының 13 ауылдық ауруханасы жергілікті бюджеттен қаржыландырылып қайта ашылды. Емдеу мекемелерінің іске қосылуына 402, ал жабдықталуына 111 миллион теңге қаралған. Сондай-ақ ағымдағы жылы 7 елді мекенде дәрігерлік амбулатория салынады деп күтілуде. Сырдария ауданына қарасты Амангелді ауылындағы шағын емдеу мекемесі 1993 жылы аурухана болып құрылымдалды. Содан бері 2 рет жабылып, 2 рет ашылды. Амангелдіден бөлек Қоғалкөл, Бесарық, Жетігөл және Айдарлы ауылдарының тұрғындарына ем-дом көрсететін нысан оңтайландыруға байланысты соңғы рет 2010 жылы жұмысын тоқтатты. Аталған елді мекендердің 8000-нан аса жұрты әрі-сәрі күйге түсіп, аудан қалаға сабылды. Ел халық тілегі орындалып, аймақ басшылығының қолдауымен аурухана жұмысы қайта жанданды. Бұрынғым ауыратын еді. Бірде көзім көріп, бірде көзім көрмей қатты қиналып келдім. Шүкір мына жерден 7 километрге келдім. Бәрі аяғынан тіктіріп емдеп 8-9 уколға дейін укол алдым, система алдым. Сөйтіп барып, мінекі аяғыма мініп қазір шүкір жаман емес. 4 шаруашылықтың ортасындағы тұрған үлкен осы да аурухана бұл. Халықтың игілігі. Мысалға мен Жетігөлден 105 километр ауданның орталығына барам дегенше әлдеқандай жағдай болатын. 10 төсек орындық аурухананың күніне 30 адам қабылдайтын емханасы да бар. Барлығы 44 маман қызмет атқарады. Медициналық мекеме ұжымы енді емдік құрылғыларды жаңартуды көздейді. 2014-те осы физкабинетіміздің медициналық техникаларын жаңалатсақ дейміз. Сосын жаңағы төсек орнымызды 10 койкеден 15-20 койкеге дейін үлкейтіп, халыққа қызмет атқарып жүре берсек дейміз. Аймақтағы 7 ауданға тиесілі 13 ауылдық аурухананың қайта ашылуына 402, ал жабдықталуына 111 миллион теңге қаралған. Сондай-ақ ағымдағы жылы 7 елді мекенде дәрігерлік амбулатория салынады. Қармақшы, Жалағаш және Сырдария аудандарында 250 адам қабылдайтын емхана құрылысы аяқталмақ. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда облысы.